Мына 7 жағдайда сөз қозғама. Кедей адамның жанында дүние мүлкің туралы. Науқас адамның қасында денсаулығың туралы. Міскіннің алдында күш қуатың жайлы. Жолы болмай жүрген кісінің алдында өз жетістігің жайлы. Жетімнің алдында ата-анаң туралы. Перзентсіз жанның алдында өз балаларың туралы. Қапастағы кісінің жанында өз бостандығың туралы. Уайымдама, бәрі жақсы болады. Әрбір пенде бұл өмірдің қонағы. Бұл өмірде кездескен әр қиындық адам үшін тек уақытша болады. Болмыс емес тілің сұлу болу керек. Сонда ғана өзгеменен өз өмірің бүлінбейді. Қатты сөз естіген жүректі тілімдейді. Ауырлығы сірә өзіңе білінбейді. Адамның аузына келген сөз ақылмен келу керек. Сөйлеу үшін ойлау керек. Жұту үшін шайнау керек. Табалаған бар дейді. Таба жолы тар дейді. Жақсы аттан құласа жаман табашы. Түзу көңіл қисық сөзге мән бермейді. Иттің бәрі таз емес, күлгеннің бәрі мәз емес. Айтатындар айта берсін, ал сіз артыңызға қарамаңыз. Тек өз мақсаттарыңызға ұмтыла беріңіз. Әрбір адам ең бірінші қарапайым болу керек. Адамның ақылы сөзінде тұрады, нұры көзінде тұрады. Бірден қолың жетпейді барлығына. Шағым айтпай еш уақытта тағдырыңа. Сырты күліп жүргенмен адамдардың жетісіп жүргені жоқ барлығы да. Шаршайсың білем, шаршамай жүру мүмкін бе? Өмір ғой өмір, оңайда емес кім-кімге. Жүрейін десең аяқтан шалдың, тұрайын десем таяқтап алдың. Жеңіле беріп өзіңнен өмір, жастық шағымды аяқтап алдым. Білмесең үндеме, білсең күндеме. Бақытты азап етпе, жылағанды мазақ етпе. Бұндай күннің алмасып тұратынын ұмытып кетпе. Бұл өтпелі өмір. Есіңде болсын, мықтылар көп адамға ұнамайды. Өйткені оларды бағындыру қиын. Берекесі кеткен ауылдың айтқаны өсек болар, аңдығаны төсек болар. Біреудің қуанышына қуана алмаған адам қиынында қуанады. Қарғайын десем жалғызым, қарғамайын десем жалмауызым. Әлсіз адам кек алады, мықты адам кешіреді, бақытты адам ұмытады. Тағдырдан келген соққыға мықтылар ғана шыдайды. Мейірімді бір Алла сүйген құлын сынайды. Еңсесін тіктеп жүргенмен ішінде толған мұңы бар. Жүзі жылы күлгенмен жанарда жасы тығылар. Жақсыға айтсаң білер, жаманға айтсаң күлер. Жақсының жауы көп, жаманның дауы көп. Жақсы көргенін айтады, жаман бергенін айтады. Жақсы адам көргенін мақтап жүрер, жаман адам көргенін даттап жүрер. Киім кірі жуса кетеді, көңіл кірі айтса кетеді. Көңілдегі құпияңды көзің айтып қояды. Көп сөйлеген күпілдеп сөзін айтып қояды. Біреу үшін мына әлемнің құлысың. Ол сен үшін ашпайды да уысын. Жүргеніңді күлгеніңді көре алмай, кейде сені шаршатады туысың. Арамдық адамның ажарын бұзады. Ант ұрған халықтың базарын бұзады. Ұялмайтын бетке талмайтын жақ береді. Адамды ағайыннан айыратын өсек. Сау адамды ауру қылатын сөз бен көз. Санасызбен санаспа, ақымақпен таласпа. Өзімшілмен теңеспе, өсекшілмен кеңеспе. Өйткені түбі тесік қазанға қанша құйсаң да толмайды. Ақылы жоқ адамға қанша айтсаң да қонбайды. Шақырғанда келмейтін әйелден жұмсағанда бармайтын бала туады. Айтқаныңды жасайтын әйелден
айтпасаң да жасайтын дана туады. Сіз әлемдегі жағдайларға, уақытқа, заманға икемделіңіз. Әлем сізге ыңғайланбайды. Қиын жолды таңда, онда бәсекелес аз. Адамдар мұхит секілді болады. Мұхиттың бірнеше тамшысы лайланғанымен, бүтін мұхиттың ластануы мүмкін емес. Әрекеттеріңнің нәтижесі қандай болатынын алдын ала болжай алмайсың. Бірақ ештеңе істемесең тағы да жеңілесің. Күнің босқа өтеді. Сынға ашық бол. Оның керек жерін ала біл. Бірақ өзіңе деген құрметсіздікке ешқашан жол берме. Ыза мен өкпе өзіңнен басқа ешкімге зиян келтірмейді. Зиян болғанда да жай ғана іштей өлтіре бастайды. Сондықтан арғы жағын өзің шеш. Өзгенің қатесін жасыруда түн сияқты, ал жақсылығын айтуда күн сияқты бол. Біреуден міндет естігеннен гөрі, таудың шыңындағы жүкті көшіру жеңіл. Әркім өз өмірінің сапасына өзі ғана жауапты. Адамның бақытын ұрлайтын 3 нәрсе. Барыңа шүкіршілік етпеу, бүгінгі күніңнің қадіріне жете алмау, өткенге өкіну. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.